Сәлем, достар! Ақбота площадкаға келейік, келейік дегенге біз қазір площадкаға келдік, иә. Осы жерде ойнап отырмыз. Әдия, кәні? Мына жақта Әдия жүр, иә. Давай, кәсенде. Нұрсұлу әпшесі жүр. Ана качеляға кәсен, кәсетейін ба сен, Адя? Ана качеляға мінесің ба? Мен түсіріп жатырмын ғой. Мама, мен видеоға түсір, видеоға түсір деп қоймайды, Адя. Қызық болып тұр. Бізге видео түсірмей кетсек, Адия қашан түсіреміз? Давай, давай. Қашан түсіреміз видео дейді. Давай, давай, давай. Ал. Неге? Качеляға ма? Адиям, бір аяқ киім тауып беріңдер. Аяқ киім ана жаққа жерге қапты ғой. А. Качеляға ма? Алихан, мінгізіп жіберші Адияны. Мінгізіп жіберші. Качеляға кәсенем дейді. Адия. Қазір кәсетем. Отыра алмаймын деп. Ма. Қатты кәсеткеннен қорқады ғой. Жай, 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 жай. Өзім кәсенем деп Әдия айғай шу шығарды мына жерде. Сонымен қатты кәсенгеннен қорқады ғой ше. Ақбота не істеп жүр мына жерде? Кәсеніп жатқан еді ғой. Жоқ, мына жерде, ана жақта ма? Жоқ, мына жақта да кәсеніп жатқан жоқ. Қаяқта Ақбота? Қаяққа кетті? Ана жерде ойнап жатқан шығар. Ол алыстамайды, алыстай алмайды ол, мына жерде ойнап жатқан шығар. Мына жерлерді көрейік та. Мына жерлерде Ақбота? Ақбота мына жақта жоқ қой, ешкім жоқ мына жақта. Өлі, қақа кетті ол? М? Нұрсұлу? Ақботаны көрмедің ба? Нұрсу? Ей, Ақботаны көрмедің ба? Жоқ қой. Ана жақта да ойнап жатқан. Білмеймін, мына жерде. Жоқ, ол жерлердің бәрін көріп шықтым ғой. Қаға кетті? Е, қазір екеуің не қылып жатқан едіңдер ғой, анадан айналып жатқан едіңдер ғой, айналатыннан. Аналар кәсен деп қараған кезде жоқ қой. Өлә, қайда кетті? Ол алыстап кете алмайды ешқайда, қорқады ғой. Көрейікші бір жерлерді. Так, мына жақ площадкада точно жоқ. Иә? М? Көрейік, көрейік, иә. Көше жақты көрейік. Ол қақа кетуі мүмкін. Еш жаққа барамын деп айтқан жоқ қой маған. Мына жақтарда айдала ше, мына жақтарда. Бір көрейік десең, мына жақтарда еш нәрсе жоқ, мына площадкадан басқа. Үйге кетіп қалды ма екен, а? Бірақ ол үйге кетпейді, иә. Мына жақта балалар ойнап жатыр. Бұл жақта жоқ ау. Тек қана балалар футбол ойнап жатыр. Мә, қайда кетіп қалды? Табан астынан ол. Ау! Ойбай, Адияны тастап кетіппіз ғой. Адияны шеш, түсіріп алайық Адияны. Адия? А? Адия? Ақботаны көрмедің ба? Точно? Кән? Сен жақта жоқ па? Кел. Опа! Ақботаны іздейік жүр енді, қайда кетті? Біз площадкадан шықтық, енді жол бойына іздейміз. Бағана ше Нұрсұлу ол айтқан тұғын, шөлдеп жатырмын, шөлдеп жатырмын деген еді да. Может, не қылды ма? Көршінің үйге қарай кетсе айтатын еді ғой, мама кетіп баратырмын деп. Мына бір үйлерге кіріп кетпеді ма? Су сұрап көрейік та іздеп. Болды, болды, үйге барамыз қазір, ішеміз су. Адя, кел. Достар, мына бір үйден сұрап көрейік дедік. Мүмкін бізде ой болып тұр да, су ішкісі келіп, осы жақын арадағы площадкаға жақын арадағы үйге кетіп, Су ішіп келемін деп ойлады ма? Воротаны ұршы, Нұрсұлу. О, жоқ па ешкім? Че-то адам шықпай жатыр, иә. Бұл үйде емес пе екен? Это семья. Сәл қатты ұршы. Қайда болды екен? Ай. Қай үйді көреміз енді? Кім үйін көреміз? Қай үйге кіріп кетті ол? Шықты ма? Саламатсыз ба? Ақбота келмеді ма? А, жоқ дейді, жүр. Жүр. Ақбота келмеді дейді. Ма, қайда кетті енді? А? Қай жақты іздейміз? Достар, Ақбота барады ау деген үйлерді көріп жатырмыз да. Енді мына жақта тағы бір досының үйі бар, сол жаққа барып көреміз, иә, Нұрсұлу? Мүмкін емес қой, қайда кетуі мүмкін ол? Бағана жарықта шыққанбыз, қазір уже күн батып жатыр бізде. Осы үйді көрейік енді, бұл да досының үйі Ақботаның. Осы үйге келген шығар, мүмкін ойнауға келді ма, или су ішуге келді ме екен, білмеймін. Ұрыңдаршы есігін, воротаны ұрыңдаршы. Тоқта, қатты тұра берме. Шығып жатқан шығар, тесіктен қарасыңдаршы. Адам жоқ сияқты ғой бірақ, иә, үйінде, иә, Нұрсұлу? Адам жоқ сияқты ғой. Мә, қайда кетті ол? М? Қайда кетіп қалды? Тесіктен көрінбейді ше. Мә, қай жақты іздейміз енді? Үйге қайтайық, иә, үйді көрейік мүмкін. Үйге келді ма ол, иә, Әлихан, иә? Үйге келген шығар. Шөлдеп үйге келіп қалуы мүмкін ғой ол, иә? Ах, бірақ ол айту керек еді, біз табан асты таппай қалдық қой, жүріп кеттік енді. Үйге барамыз, басқа амал жоқ. Егер үйде жоқ болса, білмеймін енді не істейміз, қай жақта іздейміз. Мүмкін баратын жердің барлығын көріп шықтық. Ал біз үйге де келдік енді, үйді көреміз іздеп. Не болды? Ақбота кетті. Ақбота? Сен үйде жүрсің ба? Иә. Өлә, Ақбота, айтпайсың ба, сені бүкіл жерді іздеп келдік қой біз. Мен жаңа сізге айттым ғой, шөлдеп кеттім, үйге барайықшы енді, сіз бармай қойдыңыз ғой. Сол Енді мен үшін сәл ойнай тұрайық дедім да, площадкадан осы жаққа қарай үй су ішуге бола келеміз ба, сәл ойнай тұрайық деп, әдия біраз ойнайық дегенге тағы ойнайықшы. Біраз жүре тұрайық деген ғой. Площадка жақтағы үйлерге кірдік, бір екі үйге, одан келіп сен достарың үйіне кірдік, Дарияның үйіне, мына жерде Ханшайым үйіне ше. Ешқайсының үйінде жоқ дейді. Өлі, бұл қыз қайда кетті деп үйге келсек, үйде жүрсің ғой сен, сені ұзақ іздедік қой біз. Шөлдеп кеттім ғой, барып қайта ойнайықшы. Жоқ, қазір енді қараңғы болды, қайтадан ойнаймыз. Ертең барамыз, мақма. Жарай ма? Ертең барамыз, иә? Ал достар, біз осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Біз Ақботаны таптық, ол үйде жүр екен. Бізге айтпай кетіп қалған екен ғой. Ақбота бізді қорқытты, кәдімгідей барлық жақты біз іздедік. Ақботаны тауып алдық, достар. Біз осы жерден видеоны аяқтаймыз. Сіздерге видеоны аса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Ей, жаным, сау.